саламатсыздар ма балалар? Қазір бізде математика сабағы. Сабақтың тақырыбы дұрыс және бұрыс бөлшектер. Бүгінгі сабақта дұрыс және бұрыс бөлшектерді, аралас сандарды ажырата білуді үйренесің. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын ойланып алайық. Алдымызда тұрған текшенің тиісті бөлігін табамыз. Жарайсындар балалар. Енді оқулықтың 106 бетіндегі бірінші тапсырмаға назар аударамыз. Бұл тапсырманы орындамас бұрын бейнероликтегі мәліметпен таныс болайық. Су бүкіл жер бетіндегі өмірдің көзі. Адам ағзасы 70-80% судан тұрады. Адам азық түліксіз бірнеше ай өмір сұралса, сусыз бірнеше күн ғана өмір сүреді. Табиғи су және оның шексіз циклы жаһандық климатты айқындайды. Жер бетінде су көп болып көрінеді. Алайда планета суының 97% мұхиттар мен теңіздерден тұрады. Бұл ішуге жарамсыз тұзды су. Әлемдік су қорларының 2% Арктиканың, Антарктиданың мұздықтарында және биік шыңдарында сақталған. Және тек 0,29% өзендер мен көлдерден тұрады. Атмосфералық судың үлесі және тіпті 5,000-10,000%. Әлемдегі ауыз судың мөлшері жыл сайын азайып, жердің халқы артып келеді. Соңғы 50 жылда Біріккен Ұлттар Ұйымының деректері бойынша су тұтыну 2 есеге өскен. Өнеркәсіптік өндірістің өсуі, көлік санының артуы, интенсивті адами шаруашылық қызметі, жер үсті және жер асты суларының ластануына әкеледі. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша, аурудың 80% сапасыз суды пайдаланумен байланысты. Суды сақтау сияқты үлкен миссияда әрбір адам қатыса алады және қатысуы керек. Мұны істеу үшін суды тек қамқорлықпен емдеңіз. Су объектілері және олардың айналасын ластамаңыз. Экологиялық сенбілікке белсене қатысыңыз. Егер елдің әрбір азаматы жер бетіндегі судың тазалығына қамқорлық жасаса, онда таза су көп болады. Бірінші тапсырма. Диаграммаға қарап, балалардың жауабын бағала. Өз пікіріңді білдір. Әлия мен Арман сыныптастарының арасында жер бетінде су қорын сақтау үшін не істеуге болатындығы туралы сауалнама жүргізді. Жүргізілген сауалдаманың қорытындысына назар аударайық. Екінші тапсырма. Сан сәулесіндегі бірлік кесінді неше бөлікке бөлінген? Қай бөліктері жазылмаған? Оларды ата. Кесінді сызып, әр бөлікті белгілеп көрсет. Екінші тапсырманы тексеріп жіберейік. Кесінді теңдей 6 бөлікке бөлінген. Кесіндіде 6-дан 3, 6-дан 4, 6-дан 5 және 6-дан 6 бөліктері жазылмаған. Келесі тапсырма. Боялған бөліктерді көрсететін бөлшектерді жаз. Бөлшектердің қосындысын тап. Алынған бөлшек бірден үлкен бе, әлде кіші ме? Жарайсындар балалар. Енді жазған жауабымызды тексеріп жіберейік. Бірінші суретте 6-дан 2. Өйткені 6 бөлікке бөлініп, 2 бөлігі боялған екен. Ал екінші суретте 6-дан 6. Себебі 6 бөлікке бөлініп, 6 бөлігі де боялған екен. Балалар, біздер алдыңғы сабақтарда бөлшектерді қосып азайтуды үйрендік. Ендеше жазған жауабымызды салыстырайық. 6-дан 2 мен
6-дан 6-ның қосындысы 6-дан 8-ге тен. Яғни 6-дан 8 бөлшегі 1-ден үлкен. Жақсы балалар, бүгінгі сабағымыз бойынша ережемен таныс болайық. Есімізде сақтаймыз. Бөлімі мен алымы 1-дей бөлшек 1 санына тен болады. Мысалы 6-дан 6 тен 1-ге. Яғни 6 мен 6-ның бөліндісі 1-ге тен. Алымы бөлімінен кем болатын бөлшек дұрыс бөлшек деп аталады. Дұрыс бөлшек әр қашан 1 санынан кем болады. Мысалы 6-дан 1 кем 1-ден. 6-дан 3 кем 1-ден. Бұл дұрыс бөлшектер. Алымы бөлімінен артық немесе кем болатын бөлшек бұрыс бөлшек деп аталады. Бұрыс бөлшек әр қашан 1 санынан артық немесе кем болады. Мысалы 4-тен 8 артық 1-ден. 4-тен 4 тең 1-ге. 8-ден 8 тең 1-ге. 3-тен 12 артық 1-ден. Бұл бұрыс бөлшектер. Үшінші тапсырмаға назар аударайық. Сан сәулесін сыз. Сан сәулесінде 4-тен 2, 4-тен 3, 4-тен 4, 4-тен 8, 4-тен 12 бөлшектерін белгіле. Бұрыс бөлшектерді көшіріп жаз. Оларды бірлікпен салыстыр. Бұрыс бөлшектерді сандардың бөліндісі түрінде жазып, ережені тексер. Жарайсыңдар. Ал қазір енді сан сәулесінде белгілеген бөлшектерімізді тексеріп өтейік. Жазған бөлшектердің ішінде 4-тен 4 бөлшегі, 4-тен 8 бөлшегі, 4-тен 12 бөлшегі бұл бұрыс бөлшектер. Себебі 4-тен 4 1-ге тен. 4-тен 8 бөлшегі 1-ден артық. 4-тен 12 бөлшегі 1-ден артық. Бұрыс бөлшек әр қашан 1 санынан артық немесе тең болады. 4-ші тапсырма. Әр суреттегі үлестердің жалпы санын бөлшектердің қосындысы түрінде жаз. Оларды бірлікпен салыстыр. Теңсіздіктерді жаз. Балалар, 4-ші тапсырма бойынша өзімізді тексеріп өтейік. 3-тен 3 бөлшегі мен 3-тен 1 бөлшегінің қосындысы 3-тен 4-ге тең. 4-тен 4 бөлшегі мен 4-тен 3 бөлшегінің қосындысы 4-тен 7-ге тең. 8-ден 8 бен 8-ден 3 бөлшегінің қосындысы 8-ден 11-ге тең. Енді бөлшектерді салыстырамыз. 3-тен 4 бөлшегі 1-ден артық. 4-тен 7 бөлшегі 1-ден артық. 8-ден 11 бөлшегі 1-ден артық. Яғни бұл бөлшектердің барлығы да бұрыс бөлшектер екен. Жарайсыңдар балалар, бүгін біз дұрыс және бұрыс бөлшектермен таныс болдық. Алған білімімізді рефлексия пирамидасына орналастырайық. Есте сақтау керек бір маңызды мәлімет. Менің көбірек білгім келген 2 мәлімет. Мен білген 3 мәлімет. Мен үйренген 4 мәлімет. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!